Boş жатқан жайылым қайтарылады. Бұл орайда пайдаланбаған және Қазақстан Республикалық заңнамаларын бұза отырып, емденген алқаптар басты назарға алынып отыр. Бұл мақсатта аудандарда кіші жұмыс топтары құрылып, өз жұмыстарын жүргізуде. Сондай-ақ, шаруалардың өнімі жиналған егіс алқаптарына мал жаюға рұқсат беру үшін меморандумдар жасалуда. Облыс әкімдігі тарапынан облыстық прокуратурамен бірлесіп қолға алған жұмыс нәтижелі қандай? Әріптесім Қасымжан Байкүшіков зерделеп көрді. Жамбыл облысының жер қорында 8,1 миллион гектар жайылым жер бар. Оның 3,6 миллионы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер, 570-7000 гектар елді мекендер жерінде, бірде 7 миллион гектар орман қорына тиесілі, ал 1 миллион гектар босалқы жер қорында орналасқан. Бүгінгі күнге 156-та 7000 гектар жайылым жерлерге тексеру жұмыстары жүргізіліп, оның ішінде 103,6 мың гектарының пайдаланбай отырғандығы анықталған. Тек ауыл шаруашылығы мақсатындағы жайылымдық жерлерге қатысты заң бұзған 11 жер пайдаланушыларға 1 жылға нұсқама берілген. Нұсқама берілгеннен кейін міндетті түрде жаңағы заң бұзған талған кезде бұларға айыппұл белгіленген мөлшерде айыппұл салынады. Одан кейін жаңағы әділет басқармасы арқылы құқықтық ауыртпалық белгіленеді. Құқықтық ауыртпалық белгіленгеннен кейін бұлар жаңағы жер учаскесін басқа жаңағы алыс беріс немесе жаңағы банктерге мысалы кепілге қоюға немесе басқа шаруашылықтармен бірлесіп жаңа бірлескен келісім шарттар арқылы жұмыс жасауға мүмкіндіктері болмай қалады. Жайылымдық жерлердің тапшылығы қандай себептер үшін туындауда? Мәселен, өңірде барлығы 4,3 миллион мал басы тіркелген. Оның ішінде мүйізді ірі қара 527,4 мың, ұсақ мал 3,620 мың, жылқы 164 мың болса 8,5 мың түйе бар. Тіркелген мал басын шартты басқа айналдырғанда ар басқа 8 гектар жайылым тиесілі болып шығады. Дегенмен жайылым жетіспеушілігі бүгінде мал басының негізінен тұрғындардың иелігінде болуына байланысты және ауылдық округте бекітілген жайылым жерлердің аздығынан туындап отыр. Бұл түйінді жүйелі түрде шешу үшін 5 бағыт бойынша жұмыстар жүргізілуде. Үшінші бағыты бұл запастағы жайылым жерлерді зерттеп, онда 227 гектар шықты, соның бәрін біз елді мекенге беріп кеттік. Жалпы республикамызда 730 мың гектарын біз жаңа 227 Жамбыл облысы берді. Екінші бағыт ол ауыл маңындағы жерлерді қайтару. Ол бойынша анықтаған жерлер 200 мың төңірегінде болды. Сол бойынша біз жұмыстар жазып жатырмыз. Қазіргі таңда 2 жылдың ішінде 25 мың аса гектар қайтарылды. Үшінші бағыт ол ауыл шаруашылық жерлері және орман шаруашылығындағы жерлерге елдерді апару. Жалпы өңір бойынша 200 мың гектар жайылымды қайтару жоспарланған. Аталған жұмыстар нәтижесінде бүгінгі күнге жоспардың 69,5% орындалды. Немесе 280 жер пайдаланушының 139 мың гектар жері мемлекет меншігіне қайтарылды. Қасымжан Байкүшіков, Тілеуғабыл Саржанов, Айқын Ақпарат.